Бізде мемлекетті ілгерілете алатындай қаржы қоры бар. Елді дамытудың арнайы жоспары әзірленген. Партия ішіндегі тұрақтылық сақталды. Соның арқасында бизнес өкілдеріне қолдау көрсетілді. Нұр Отан партиясының кезектен тыс съезінде президент билік тарапынан берілген уәделерді орындадық деді. Ал 2025 жылға дейін сайлау алды бағдарлама әбден пысықталған сүзгіден өткен құжат. Қазіргі экономикалық қиындықтарға қарамастан Нұр Отан үкіметпен тізе қоса отырып, құжаттағы мақсат міндеттерді орындау үшін 21 триллион теңге қарастырмақ. Нужно придать импульс системной модернизации, сформулированный первым президентом Нұрсұлтаном Абишевичем Назарбаевым. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған 5 институционалдық реформа ұлт жоспарын жүйелі түрде жүзеге асыру керек. Сол мақсатта өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір атты партияның жаңа сайлау алды бағдарламасын әзірледік. Алдағы 5 жылда елді дамытудың тың жоспары осы құжатта толық жазылған.